Қазақстан президенті Еуропа қайта құру және даму банкінің президенті Сума Чакрабартимен кездесті. Кездесу шетелдік инвесторлар кеңесінің 31-ші пленарлық отырысы басталар алдында өтті. Келіссөз барысында тараптар инвестициялық ынтымақтастық және бірлескен жобаларды жүзеге асырудың перспективалары жөніндегі мәселелерді талқылады. Мемлекет басшысы шетелдік инвесторлар кеңесінің жұмысына қатысқан үшін Сума Чакрабартиге ризашылық білдіріп, осындай екіжақты кездесудің дәстүрлі сипат алғанын айтты. Қазақстан президенті қазіргі уақытта елімізде бірлескен инфрақұрылымдық жобалардың жүзеге асырылып жатқанын атап өтті. Сума Чакрабарти Қазақстанда инвестициялық белсенділікті ынталандыру үдерісіндегі шетелдік инвесторлар кеңесі басқосуларының тиімділігімен маңыздылығы және мемлекет пен бизнес арасындағы сындарды диалогтың дамуы жөнінде айтты. За эти годы в Казахстан инвестировано более 7 миллиардов долларов. Осы жылдар ішінде Еуропа қайта құру және даму банкінен Қазақстанға 7 миллиард доллардан астам инвестиция тартылды. Қазір сіздер Қазақстанмен ынтымақтастықтың ел аралық бағдарламасын қабылдадыңыздар. Ірі инфрақұрылымдық бағдарламалар іске асырылуда. Шағын және орта бизнестің дамуына жол ашылды және аграрлық кешенді қолдау ісі өзекті болып қала береді. Осы инвестициялық форум аясында мемлекет басшысы Royal Dutch Shell концернінің бас атқарушы директоры Бен Ван Берденмен де кездесті. Шетел инвесторларының пленарлық отырысынан кейін болған кездесуде тараптар екіжақты әріптестік пен стратегиялық серіктестік жайын талқылады.